Маусымның 12 мен 14 аралығында Таразда ерлер арасында волейболдан әлемдік лиганың іріктеу кезеңі өтеді. Тараз Арена спорт сарайында бірінші турда Қазақстан, Венесуэла, Мысыр, Испания командалары бақ сынайды. Дәстүрлі түрде волейбол додасы ұлттық құрамалардың маусым аша турнирі болып табылады. Биыл әлемдік лигада 32 команда бар, олардың ішінде бірінші дивизионда 8, екінші және үшінші дивизионда 12 құрама өнер көрсетеді. Дивизиондарға бөлу әлемдік рейтинг жағдайына байланысты. Турнирдің қазіргі чемпионы АқШ құрамасы. Әлемдік лига іріктеу кезеңінің екінші туры маусымның 19 мен 21 аралығында Мысырда өтсе, финал шілденің 3 мен 5 аралығында Словакияда болмақ. Андрей Патраковтың шәкірттері алғашқы кездесуде Венесуэла волейболшыларына қарсы ойнайды. Қазақстанның бірінші ракеткасы Зарина Диес Нотингемде басталған теннис турнирінің екінші айналымына шықты. Бірінші кезеңде отандасымыз италиялық Франческо Скиавенаны 2 сетке жеңді. 1 сағат 47 минутқа созылған матчтың қос сеті де тайбрекке дейін созылып, Диес 7-6, 7-6 есебімен басым түсті. Енді жерлесіміз екінші айналымда америкалық Сачи Викеремен ойнайды. Ал Ярослава Шведова Голландияда басталған Топшелф Опен жарысының бірінші кезеңінде канадалық Эжни Бушерді 3 сетте жеңді. Алғашқы сетте Шведова 6-4 есебімен басым түскен, ал екінші сетте Бушер 6-1 есебімен жеңсе, соңғы үшінші сетте қазақстандық теннисші қарсыласын 6-4 есебімен ұтты. Ярослава Шведова екінші айналымда австралиялық Мария Ираковичпен кездеседі. Мәскеуде өнер жұлдыздары арасында өтіп жатқан футболдан әлем біріншілігінде Қазақстан құрамасы алғашқы жеңіске қол жеткізді. Футбол додасының екінші матчында отандастарымыз оңтүстік Корея елінің футболшыларын 3-1 есебімен жеңді. Марат Есмұратовтың командасы сапынан Қазбек Әлқожаев, Амангелді Мендібаев пен Батыр Байназаров мергендігімен көзге түсті. Ал қарсыластар тек бір голмен жауап қайтарды. Осылайша 4 ұпай еншілеген футболшыларымыз Б тобында көш бастап тұр. Естеріңізге сала кетсек, бірінші кездесуде жерлестеріміз Қырғызстан құрамасымен тең түсті. Ал маусымның 11 күні қазақстандық өнер жұлдыздары Германия құрамасымен кездеседі. Францияда басталған Критериум Дефине велобайгесінің үшінші кезеңінде Астана командалық жарыста екінші орынға табан тіреді. Мәре сызығын бірінші болып америкалық ұжым кессе, үздік үштікті испаниялық Мавистер командасы қорытындылады. Төртінші кезеңде велошабандоздар жекелей сында өзара мықтыны анықтайды. Бұл велододада Астана командасының капитаны Винченцо Нибали жалпы есепте үздік орындарға таласады. Тәуелсіз Қазақстан тарихындағы тұңғыш олимпиада чемпионы Владимир Смирнов Қазақстанның шаңғы жарысы ұлттық федерациясының басшысы болып тағайындалды. Одан бөлек Смирнов Қазақстанның шаңғы спорты түрлері ассоциациясының вице-президентінің қызметін атқарады. Естеріңізге сала кетсек, Владимир Смирнов 1994 жылы Лиллехаммерде олимпиада чемпионы атанған. Сонымен қатар отандасымыз қысқы ойындарда 4 күміс пен 2 қола медаль иеленген. Польшаның Варцлав қаласында ауыр атлетикадан 20 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасында өтіп жатқан әлем чемпионатында Б тобында 58 келіде өнер көрсеткен Әйгерім Әуілбек бірінші орынға ие болды. Әйгерім жолқа көтеру жаттығуында 89 келіні еркін көтерсе, серпеде 101 келіні оңай бағындырып, қос сайыс қорытындысы бойынша жерлесімі 180 келіні көтеріп, өз тобында ең үздік спортшы атағына қол жеткізді. Маусымның 6-сы күні жалау желбіреген әлемдік додаға елімізден жалпы 4 спортшы аттанған болатын. Бүгін жарыс жолына Аят Әмірбеков, маусымның 12 күні Екатерина Быкова, ал маусымның 13 күні Надежда Ногай шығады. Футболдан Қазақстан ұлттық құрамасының шабуылшысы Танат Нөсербаев Түркия құрамасына қарсы ойында алаңға шықпайды. Астана командасының ойыншысы ел чемпионатының 15-ші турында Ақтөбеге қарсы кездесуде жарақат алып, командаластарына көмектесе алмайды. Ал Тараз клубының футболшысы Илья Воротниковтың жарақат алуына байланысты оны ордабасының қорғаушысы Ринат Абдулин алмастырады. Бүгін Алматыға Фатих Терин бастаған, Арда Туран қостаған жігіттер ұшып келді. Айта кетер жайт, маусымның 12-сі күні Юрий Краснажанның шәкірттері Еуро 2016 іріктеу кезеңі аясында орталық стадионда Түркия құрамасын қабылдайды. Ойын Астана уақытымен 22:00-де басталады. Дана Хасенова, спорт жаңалықтары.